Дәуіт Асау ұлы батыр. Адайдың жорық жырауы Қалнияз Шопығұлы батырларды қайрауы. Түркмендермен болған бір жорықта жау алдынан шолғыншы болып кеткен Адай, қырық мылтық, орамал, Қарағұл батыр қапияда жау қолынан қаза табады. Соған күйініп кеткен Адай, қырық мылтық, Нұрбаулы, Қожалақ батыр, Адай енді өз күніңді өзің көре беріңдер деп ат басын артына қарай бұра береді. Сонда Қалнияз Қожалақ батырдың алдына кесе көлденең тұра қалып толғапты. Қожалақ батырға айтқан: «Халқына мақтан Қожалақ, жауына шапқан жағалап, әр уақыты ердің сой едің, ар жағың сармыз ер жанақ, екі талай егесте жерің жоқ қалған қорғалап, осы сапар не болды атыңның басын бұрмалап, бір сен емес Адай тұр Қарағұлды азалап, ат ойнатып әнекей дұшпаның тұр мазалап, туын жықпай асар тұр келсе де жау қамалап, келім берді Құдайке өзіңе қарай сағалап, көріп тұрып осыны барасың қайда Қожалақ, санаулы дәмі таусылса кімдерге тимес ажал оқ, ажалсыз аман құтылар атса да дәл деп сығалап, тәуекел етіп тайсалмау көңілді ерге жарасқан, қайрылмай кетпес қас батыр тұрса да қаптап қараспан, аман қалмас ажалдан несібе дәмін тауысқан, сен Адайдың қорғаны, айбарың артық арыстан, жүрегің берік құрыштан, аман шыққан ер едің талай соғыс ұрыстан, ерлігің сенің кембеді кешегі төлеп қармыстан, ағаларың бұрынғы Есенқұлдың есегі тау тайлақпен алысқан, жез тырнаққа жабысқан, сармыс шотан ер жанақ, қалмақ жаумен шабысқан, атағозы ер лабақ, дұшпанды қуған қоныстан, даумшар мыңбай Құдабай патшаға қарсы ұрысқан, ар жағың Адай ұранды сен соларға туысқан, атаға тартып ұлы өсіп ерлігі саған жұғысқан, егесер жерге келгенде ер өлмейтін бед намыстан, лайық емес ерлерге дұшпанын көріп ығысқан, сен Адайдың сойылы жауды көрсе жасқанып, жиылмаған айылы ерлігіңді сөз қылған Адай түгіл байұлы, қазақтан асып баршаға Қожалақ атың жойылды, жасақты жауға қалдырып бұрма батыр мойынды, жәуміт қашты біз қудық салайық солай ойынды, ақ ордасы Адайдың үлкен үйім мұңалсын, батырды өзің пірді өзің ұлы жиын құралсын, төрт мұңалым тұрғанда басқасы келіп Адайдың қолынан қалай туалсын, Қарағұлдың қаны үшін ағайынның ары үшін Қожалақ тұрма қол баста артыңнан Адай шұбалсын, әр уаққа сыйынып ұрандап жауға ат қойсаң келім берді Құдайке, ізіңе ертіп лап қойсаң әруағың аспай ма, дұшпаның қорқып қашпай ма, ертең елге барғанда елігің хабар болғанда қалың елің жиналып алдыңнан шашу шашпай ма, сонда Қожалақ батыр осы жаудан қорқып қашқан кісінің өзі кәпір, қатыны талақ, ал аттаныңдар соңымнан деп жауға қарай қолды бастай жөнеліпті. Табын Дәуіт батырға айтқан. Қалнияз Қожалақ батырды сөзбен тоқтатып намысын қоздырып айтқан сөзінен кейін Қожалақ батыр жауға ат ойлап шапқасын, енді басқа да белгілі батырлардан кім бар екен деп көп ішіне көз салса, қасында 20-30-дай жігіттері бар табын Дәуіт батыр Адай жасағына қосылмай оқшауланып тұрғанын көретті, атын тебініп жіберіп Дәуіт батырдың қасына шауып келіп оған қарап тұрып былайша толғайды: «Болғанда әкең Асау, атаң Барақ, атағы Алталашқа кеткен тарап, баласы сол ерлердің Дәуіт едің, халқыңның қызметіне тұрған жарап, қаза боп жау қолынан Қарағұлым, Адайдың шалыққанда туы құлап, танымас жат кісідей оқшауланып, батырау тұрғаның ба сенің шыдап, ішінде Дәуіт бар деп сөз қалмай ма болса да жақсы жаман хабар тарап, жолы деп Асау Барақ әруағының асар тұр туын жықпай сізге қарап, сыйынып атаңыздың әруағына ерлердің шықпайсың ба басын құрап, Барақ деп Дәуіт шапса қолды бастап, Бекет деп асар шапса жолды бастап, қайрылмай Адай табын кетер ме екен сүйегін Қарағұлдың жауға тастап». Сонда Дәуіт батырдың әруағы қозып есінеп сауыты сытырлап Барақ деп айғайлап жауға қарай ол да шапқан екен. Дәуіт батырдың соңынан қасындағы жасақтары да ұрандап жауға қарай лап қойыпты. Асар сұпық айтқан: «Дәуіт батыр
жауға шауып кеткесін ту ұстап табжылмай тұрған асар сұпының қасына Қалния жетіп келіп, астыма мінген атым шұбаралы, құйрығы шұбарымның шұбалады. Бекетте осы жауға асар шапса, артында інісінің кім қалады деп, кідірмей ары қарай шауып өте береді. Сонда асар сұпы да туын көтеріп, «Я Алла, бабам Бекет» деп астындағы атын тебініп үлгері ұмтылыпты. Сөйтіп, осы жорықта батырлар жауын жеңіп, Қарағұл батырдың сүйегін елге алып қайтқан екен.